тақырып осы қамшыға жақын. Мен өзім егер де былай байқап көрсе, құрметті көрермендер, сіз де байқап көрсеңіз, осы видеоны түсіруден бастағанда мен деген сізбен сөйлесіп отырсам, өзім байқасам, түрімде кеткен, ол уақытта темекі тартып жүрдім мен. Сосын мен темекі жынмен байланысты деп айттыңыз. Иә. Енді мен сіздің қасыңызда жүріп, жаңағы қамшыны алдым, өзімді подопытный кролик сияқты сездім, шыны керек. Сосын темекіні жалап-жалап қоя бастадым. Бір күнде біртіндеп. Енді қазір 20 жасымда бастадым ғой армияда. 20 қазір 8 жыл болды ғой тартып жүргеніме. Ораза уақытында біреу күн тартпаймын да, бірақ тартып көтем. Шыдалмайды. Бірақ осы сіздің қамшыдан кейін жаңағы біртіндеп 20 тамағыма, яғни таңдайым астыма бір ащы бір нәрсе пайда болды. Яғни мен деген сезінгенім, менің организм, асқазаным, ішектерім тазарып отырған сияқты болып сезіндім. Содан кейін темекі тартудың өзі де қиындау болып кетті. Біртіндеп тастағаныма 2 ай болды, аузыма алған жеңін тастап кеттім темекіні. Осы деген сіз жаңағы қамшының құдіретіне байланысты ау деймін. Ол енді дұрыс қой, енді қамшының енді онда құдірет менде емес. Құдірет енді қамшыда тұр, енді негізі құдірет ол мына әр уақытта өзің атабаның жесінде тұр да. Сол енді бізге себеп болды, айтып ол қамшы арқылы сол кіре алмай тұрған қуаттарды енді ана құрттардың бәрі өлді. Сөйте-сөйте оның енді құрттар өлген сайын азығы не болды. Сондай жағдайда енді ана нұр кіретті, нұр кірет, бос, енді бостық адамда 700 кристалл бар. Яғни соны болып мына қазір біз енді бір тағы айта кететін нәрсе, мына рух туралы білімді не ой керемет деп жатыр, осыма тарихатшылар жазып жатыр. Жалпы рух туралы біз қанша жазсақ та, қанша не болса, рух туралы білімді біз Еуропа жұртынан ешқашан да аса алмаймыз. Өйткені қазір бүкіл осы ғылым, техниканың бәрі, жаңалықтардың бәрі осы протонның ішіне дейін кіріп, осының бәрін бөлшектеп жатқан ба, рух білімі пайда болып жатыр да. Яғни бұрын оның философиясы бәрі де баяғыда өзі қалыптасып қойған. Сондықтан қазір біз қанша айтқанымен олар сияқты біз пайымдай алмаймыз. Бізде қазақта тек қана әлемдегі артықшылық не ғана, бізде жан туралы ғана білім бізде артық. Оны әлем білмейді. Міне осы жан туралы білімді қазақ рухани бай халық. Рухани мына жан туралы, жан деген бай ұлт. Я көлемдік қой, көрдіңіз ба? Біздің шамалағана аз қазақ болсақ та, біздің жан қуатымыз көп болғаннан кейін Алла Тағала бізге осындай жерді берген. Қай жерде жан бар? Сол жерде мына жерді, қай халықта жан бар, сол халқына сай жерді үлкен болады. Қытайда жан жоқ, олардың бәрі ғана жәндіктеніп кеткен. Көрдің ба? Миллиардтан халықты кішкентай ғана жерге неғып қойған. Индия халқын Симайдыр енді өзі халық санын алған кезде ол 1 метрден де қаншадан кетін деймін, сондай. Көбейді, бірақ жанын жоғалтты. Ал енді қазір жағдайда, осы жағдайда біз мысалы қазір жанды жоғалтып алдық бізде қазақ халқы. Енді жанды көбейтетін болсақ, бізге бәрі айналып келгенде жерлер босай береді, біз қазақ бүкіл әлем жаулай береміз жан арқылы. Бұл жан көлемдік жағдайда. Біз қазір көлемдік пен біз бәрі биік тізіліп кеттік та. Енді сол енді сөзімізге қайта оралсақ, мынау адамда 700 не бар мынау? Кристалл бар, ол кристалдар деген мынау вакуум деген да. Былай вакуум деп айтқан, бос кеңістік дегенде, соған біз енді жастайымыздан сол қаралықты, қара қуаттарды толтырып аламыз. Яғни біз неміздің жаңағы рухани біздің күш қуатты солай жаста өсеміз, соны жинап аламыз. Соныменен біз жұмсай бастаймыз сол қара. Сол қара қуатты жаққан сайын біз әрбір қазір еңбек еткен сайын жастарымыз қана көбінесе сол еңбек етіп отырып семізге айналып кетеді да. Ана қара жақпағаннан кейін сол 700 түйінді жағу керек. Сол 700 түйін Алла Тағала ол дән ғой беріп тұрған. Ол Құранда айтқан бір мүміннің деген, бір мүміннің жағдайын сендерге айтайын деген. Ол бір бас бидайдың 7 сабақ шығарып деген, әр сабағында 100-ден берген дейді. 700 ғой. Мен көрдім ба, Құранда осының есебі тұр. Сол 700-ді біз енді соның бәрі құрттап кетеді, құрт болады, басқа болады, сондай соның аурудың бәрі соңынан пайда болады. Соны біз ана өлтіріп тазартқан сайын орнынан нұрды алып отыруымыз керек. Міндетті түрде. Сол нұрлан, сол 700 неміз тұрған толық біз соны нұрды алып болған кезде, біз сонда кәдімгі өзіміз ағарамыз, нұрға келеміз, яғни ақылдық дәрежемізге жетеміз. Жаңағы сол темекіні қоюда бәрі соған байланысты. Қазір енді сол енді сонда отырған сол 700-ге біз енді сол сасық есіспенен немен қорық береміз да. Біздің бидайымыз, ғана бидайымыз, бидай деген не? Иман. Сонда енді айтады, мен иман келтірдім дейді. Осы жерде тағы бір не жұрт сөз түсінбейді. Сол айтып отқан қазір имамдар, ғалымдардың өзі айтады да, мен иман келтірдім дейді. Қай жақтан келтірдің деп сұрашы.
иман қайтан келтірдім. Егер де сен ғана денеңде 700 кристалың бос, вакуумның бәрі қара қуатқа толып тұратын болса, сен оған Алладан сауап жаса, басқа істесең, нұрмен толтыра алмайтын болсаң, қаяқтан келеді ол саған? Мінекей, келтіруші ол жұлдыздан алу керек қой. Соны пайғамбарымыз айтқан ғой. Мынандай халықтар ғой, бұлар анау суары 100 жұлдыздан болса да, ол иманды алады деген. Сондықтан ол біз иман жұлдыздан аламыз деп, олар айтады, мен дейді, Аллаға иман келтірдім дейді. Яғни, мен Аллаға қуат қостым деп. Бүгін сөз ғой, келтірдім деген, сен өзіңе келтіргенің сол, сен Аллаға қуат қосқан ба есептесің. Сонда сендер пайғамбарға қуат қосасыңдар деген. Сонда әр адам әлем тұрған. Біз әлемнің бөлшегіміз. Сол сияқты клетканың ішіндегі кез келген электрон аппаратқа оған қосылған қуаттардың бәрі сол клеткаға қосылған қуат болып есептеледі. Соның өнімі болып есептеледі. Сол сияқты біздің әрбір адам өзін өзін түзеген сайын әлем түзеле бастады да. Сондықтан әр адам осы иман келтіру деген сөз, сен өзіңе өзіңдегі мына қара қуатты жағып, соған нұрды өсіруің керек имандан. Оны немен өсіресің? Оны біліммен өсіресің, оны сауапты істермен өсіресің, оны ізгілікпен өсіресің. Сен намаз оқу деген ол тек бойды көрсетіп тазартуда жуыну сияқты нәрсе ғой ол. Сосын жүріп тұрып айтады, мен намаз оқыдым дейді, енді мен Аллаға иман келтірдім, яғни Аллаға қуат қостым дейді. Мен пайғамбарларға қуат қостым дейді. Мен енді Алланың кітаптарына иман келтірдім, яғни кітаптарына қуат қостым дейді. Ол кітаптарына қалай қуат қосасың, егер сен аян кітабың болмаса? Сен аян кітабыңды алсаң, сонда Алланың кітаптарына, сен періштелеріне сен қуат қосқан боласың, иман келтірген боласың. Иман дегеннің өзі қуат қой. Қазір осы ұғымды мына философтар талқылау керек еді, айту керек, осыны бұны білімді қауым айту керек еді. Оған айналып келгенде қазір енді қарапайым ғана мынандай жағдайға келіп тұрмын. Енді осындай түс болсын, басқа нәрсе болсын түсіндіру үшін адамда ең бірінші ақыл болу керек та. Біз ақылымыздың шектелгені сонша қазір енді масхабты дейді халал, ол дін деп атайтын болдық та. Ол дін емес, ол діннің бөлшегі айналып келген ислам дінінің. Ол ислам діні болып аталу мүмкін емес толық. Өйткені ол діннің бөлшегі ғой. Бөлшегі болатын себебі, егер де сен бес парыз орындамайтын болсаң, намаз оқымайтын болсаң, ораза ұстамайтын болсаң, зекет бермейтін болсаң, қажыға бармайтын болсаң, мінекей. Онда сен масхабта болып есептелмейсің ғой. Ал бірақ енді ауылда жүрген қаншама осы халық бар, мысалы, ізгілік жасап жатыр, осы техниканы шығарып жатыр, халық осы егін егіп жатыр, осы әскеріміз бар, солардың бәрі сонда кәпір болу керек, олардың бәрі имам ағзам масхабында жоқ қой. Жоқ олардың бәрі. Бірақ онда қалай, егер де олда ондай жан бар ғой. Алладан берген тағдыр бар. Ал енді жан бар, тағдыр бар жерде ол сенде дін жоқ деп атаудың өзі ол тіптен Алла қарсылық та. Ақылсыздық. Я, әр нәрсенің жан бар жерде, Алланың тағдыр бар жерде, Алланың белгілі бір діні бар. Ағаштың да өзінің діні бар. Өйткені онда белгілі бір мерзімі бар, өлуі бар, солуы бар, осындай. Сондықтан қазіргі біз дін деген ұғымның өзін мына мешіттен шығару керек та оны. Сол сияқты енді тарихатшылар айтады, біз тарихат, біз бәрі осы тура жолдамыз. Тура жол дегеннің өзі сенің бүкіл мына өміріңді, тіршілігіңді бәрін қамтитын нәрсені айтады да. Тура жол деген. Соны қамтиды. Ол деген бір адамнан бөлек нәрсе емес қой. Сен барлық өміріңді, туған туысқаныңды тура жолды Құранда былай деген. Әркім өзінің қауым түзетпейінше Алла оны түзетуші емес деген. Енді қауым деген қайдан шығады? Енді қауым бізде өзіміздің отбасымыз бір қауым ба? Отбасыдан кейін біз жеті атамыз ол ба? Енді ол да қауым бе? Өзі қауымға айналады. Ол жеті атамыз түгендеп болдық па? Біз енді бір өзіміз ұруым ішінде, әркімнің өзі ұруы болды, ол да бір қауым болып па? Енді сен өзің ұруыңды танып болдың ба? Енді жүзің бар сен. Орта жүз, кіші жүз, ұмын. Сен өзің жүзіңді танып соған сол дәрежеге жалғандың ба? Әрқалай біз қазақ деген ұлтпыз. Яғни бәріміз бір атаның баласымыз, бір қауымбыз. Мінекей. Сондықтан бұл ана әркім өз қауымын түзету деген шығып, ол түзету деген ол шексіз кете береді біз. Енді сондықтан енді ол сен қазақ деген соны осы қазақ деген ұлт болып қалыптастың ба? Мен болды, біз қазақ қана осы керемет боламыз деп таңу, өйткені адамзаттың бәрі адам ата қауымы болып жады. Адамның баласы бол деген сонда. Атаның баласы болма, адам баласы бол деген. Сонда дін дегенді осында кең көлемді қазір түсіндіріп ұғындыратын болса, бізде мына салафизмге бөліну, неге бөліну дегеннің бәрі болмас еді. Осының бәрі айналып келгенде кімнен шығып отыр? Өзімізден шығып отыр. Енді қазір енді су апат төніп жатыр, қаншама апаттар болып жатыр. Осылардың бәрі немен күресіп жатырмыз енді? Осы халықтың біз қалтасында ақшасымен, бюджеттен күресіп жатыр ғой міне.
ертең қаншама шығындардың бәрі айналып кеткенде ертең ол ана пенсияға жәрдемақы беретін, ең болмаса жол салатын, я болмаса басқа бір біздің мына балабақша салатын, я болмаса бір сондай бір қоғамға керекті, халыққа керекті соның бәрін біз осы құдайға қарсылық көніп өзіміз өзіміз жеп жатырмыз. Мінекей осыған келіп тірелді. Бірақ бұдан енді бұдан ешкім пайда таппайды да. Бұл жерде қазір тасада көріп отқандар дұрыс, мына ой мен кейде осы ел билікті көріп сынап алсам көбісі қуанады да, жақсы болды дейді, жақсы болды дейді да. Сонда ел биліктің қуағаны өзіміз ағайын, оның орнына басқа біреу кетті, онан кімге пайда, кімге зиян? Сондықтан бізге қазір ешқайсының өлгені де қажет емес, ешқайсының құлағаны да қажет емес, бізге қалай да бір ортасын тауып көріп та ағайын кесілік керек. Барлығымен мейлі ол масқабы болсын, мейлі тарихатшы болсын, мейлі ел билеуші болсын, міне оның ортасын қай жақтан табамыз біз? Бұл біздің осы ата дәстүріміз, осы әруақ, әрқайсы әруақтың мына батасын тыңдап соған өзінің ақылменен қорытуы керек та. Ал енді әруақтың батасын тыңдау үшін бізге қалай да осы мына ата жолын, мына қазір біздегі бар құран үнді бүкіл осы облыстарға, мына қасиетті аққу сұңқарларға жалғау керек. Жалғау үшін мен бәрін бір өзімен жалғамаймын, соны бір шәкірттер шығару керек. Міне осыны қазір жалғыз мына өзің ғана түсіріп болсы деген мына көріп жатыр. Бұл емес, мына біздің қазіргі осы телевидениеден де мына көгілдір экрандарын айтатын уақыт болды. Осын басып жүрінде айтатын уақыт болды. Кеше ғана кешке кездесуде осы емшілерді көрсетіп жатыр. Біреу деген қай жақтың жігіті екенін білмеймін, Алматыдан шыққан ау деймін, Алматы жақтікі. Олар ағашпен емдейді, бірақ аруаққа сенеді ағашпен. Екіншісін көрді, екіншісі деген жаңағы қан ағызып емдейді екен, тамыр ұстап. Үшіншісі түйенің сідігін ішіп емдейді екен. Осындай сондайлар шығып жатыр. Енді осылардың бәріне айналып келгенде қазір бізде мынандай, бұл енді қазір емшілер енді оны қарап отырсаң енді әйтеуір зиян тигізбесе мейлі ғой, емдей берсін, ең нәрседе зиян тигізбейді ғой. Бірақ соны қай емшінің қандай зиян тигізетінін біз қайдан білеміз? Біле алмаймыз. Оны айтады да ана масқа, ой анау зиян, мынау зиян, бұл шариғатта болмайды дейді. Шариғатта болмайды, оны жынмен емдейді. Иә, жынмен емдейді дейді. Сонда бұлардың несі, шариғатты қазір біз құдай қылып алдық та. Шариғат деген бекіген дін ісі ғой, ол үнемі өзгеріп тұрады, ол түрленіп тұрады. Шариғатты жетілдіріп отырамыз. Дәстүрдің озығы да бар, тозығы да бар дейді. Қазақтың шариғаты дәстүр ғой, дәстүрдің озығы да тозығы бар дейді. Біздің дәстүріміз осы шариғатымыз ұстанған. Ол әрқайда масхабтың әрінде қайда кең және көлемді. Барлық біздің өміріміздің бәрін қамтиды да. Бірақ соның өзін заманға қарай біз лайықтап бейімдейміз. Енді осы жерде мынандай нәрсе бар. Мен сендердің әрбіреулеріңе жол жоба беремін деген. Яғни әрбір адамға аян уахи. Бұл жерде сен мен мысалы бұны айта алмаймын. Мен енді аруақтан болады екен, көп емшілердің қателіктері бар, мынау біреуге болады біреуге болмайды. Бірақ енді кейбір дозақтық адамдарға түйенің сідігін ішкіз, мына ауыскіз бәрібір ғой, әйтеуір аман қалса болды. Бірақ оның мына кей адамдарға анау деген олдыған арам нәрсе зиян болады. Салыстырмалы түрде ғой. Енді өлейін деп жатқан адамға сен оны ана соны жазылатын болсаң оны ішпе, ол шариғатқа қайшы деген ақымақтық та. Оны қалай аман қалу керек та? Мейлі, соны айтқан ғой сен. Сендерге құранда да айтқан ғой, шошқаның етін бір рет жеуге болады деп. Оның нешін енді емдік саған пайда болатын болса онда же деген. Өзін пайғамбар деп санап жүрген қазақ Шымкент жақтікі ма, шошқан майын жеуге болады, етін жеуге болмайды дейді. Енді дұрыс қой, мына осының бәрі қайдан пайда болып жатыр? Қазір соған деген даурығып бұл неге айтады деп соған ашуланып жатыр да. Бұл не осы қоғамның жындылығын көрсетеді да. Есі дұрыс адам анаған бір қарайды да оған тіптен жауап та бермейді, айта берсін. Енді мына бала қазір бір нәрсені қылық жасайды, сен соған көңіл бөліп неғылсаң оны қайта қайта жасайды да ананы жасаған нәрсені. Егер сен соған көңіл бөлмесең анау соны ұмытып кетеді да, ана бұзықтығын. Сол сияқты нәрсе, ол бұзықтық қой жасап жатқан. Бұзықтық айтты, соны енді қоғам бүкіл болып соны талқылаудың не керегі бар? Әркім өз ақылымен қалын. Ақымақ адам, сен ақымақ адамға оны қалай десің де, ол шошқаның де етінді жейді, емшін басқанды істейді, бәрі істейді да, оны тыйым салғанмен де. Халыққа қазір ондай жаңағы бір нәрсені тыйып анау дұрыс емес, анау дұрыс емес деп қазір біз көп білім бергіш болып кеттік та. Мына ақылды білім деген қазір халыққа ақыл беру керек та. Ақылды қалай беру керек? Құдайдан алуды үйрету керек та. Ешкім сауалына жауап беруге болмайды қазір. Қазір сауалды өзі жауап алатындай болу керек. Құдайдан өзі, егер де сен
қазір осы мазхабшылар болсын, басқашылар болсын, дін түнетін адамдар, мейлі философтарың болсын, осы әр адам өзі өз аян алады, соны аянға аян арқылы өзінің сау тағдырын жауап алады, оны тазарғуға деген әңгіме шығатын болса, мына біздің салафизм дегеннің бәрі өзін өзі құрып кетіреді да, мынандай бір бейберекетсіз болмас еді да. Осы кезде мына елбасшылардың өзі қазір қараңыз енді бізде осындай дәреже жетті, бұл енді ең төменгі дәрежесі. Ел билікті сыртынан біз рухани не жасап жатырмыз, рейтинг кімнің дәрежесі қандай деп халыққа таныстырайын деп. Бұл не үшін? Бұл олар төмендету үшін емес қой, енді қателік болса түзесін деп. Мысалы анау мәдениет министрлігі екі қатынмен соттасты, Тұңғышбаймен соттасты, соны біз әруақтың несін жарияладық фейсбукте. Оқыған ол тыңдады, түсінді. Сот кейін енді көрді ана арыстан кім бе жаңа министр тыңдады, соның бәрі үн түнсіз жабылып кетті ғой. Енді ол да бір жақсылық қой, не керек бар соны шулатып, соның бәріне бір жаңағы бір не тауып, соның бәрін кінә іздеп тырнақ астынан кір іздеуді, сонда соны әрқайсысына сол әруақтың осы айтқанын жеткізе білсе, өзінің ата бабасы әруағы ғой артында айтатын. Сол сияқты менің де мақсатым сол ойда, бауыржан байбекке барғанда да осы мен әруақтың аманатын жеткізіп тұрайын. Сол жерде алматыда ешқашан да отапаты суапаты болмасын, күннің бәрін алдын алып отырсын, жаңағыдай мына туризмге қолайлы орындар бар, соны ылатын болса біз соны жарылайық, халық келсін деген сияқты. Сол сияқты мына шегірткенің алдын тосайық, сол сияқты мынау халықты мынау ақтөбеде енді ешқашанда мынау бірін бірін өлтіру болмасын, балалар қаншама шырылдап соттап жатыр сондай болмасын, мына нұрдың көзін ашайық деген мен сол мақсатпен бәрін берем. Ал енді оның бәрі айналып келгенде не, біздің елбасымыз өзі рұқсат беру керек.